Бәғарәз. Әрбір мүлләтнің өзіге түшіліқ тарихы бар. Шу арқылық мүлләтнің өтмішіне, әйні замандыки адамларының рухи, хаятқа, тәрәққиятқа вә мәдәниетке интілішіне байқашқы болады. Нәқ мәлуматлар арқылық ғазырқы вә өтмішті өткен батур, қорқмас әждатларымызның қандық рәвіште өмір сүргенлігіні вә бізнің қандық халетке келіп қалғалығымызны селіштіріп көрішке болды. Әлбәтті, әр біріміз шу әждатларымызның қорқмас, жасур, мәріпәтчі әм даими яқшылыққа интіліп тұрдыған сүпәтлеріні тарих сәхепілерді мүджәссім екелігіні байқаймыз. Оларының қылған ішлері хаққыда әр қытым той төкін, яки башқы мәрасымларда иғызымызға лық толтырып, көңіліміз қанғыча сөзлейміз. Башқылар алдыда мақтынымыз, әм пәхірлініміз. Раст, әр қандық кіші өзінің аты бова вә әждатлары білен пәхірлінішке хақлық. Бірақта біздікі начар әллет, біз өзіміздің қылуатқан ішіміз білен әждатларымыздың қолғы кәлтүрген ұтқыларыны селіштұрмаймыз. Әгер селіштұрған болсақ, оларының ұтыққа апырдыған елідің қанчілік жырақлышып кеткелігімізіні сезеттіқ. Біз өз әждатларымыздың тарихы білен пәхірленген әм пәхірленіміз, бірақ геп оныңда әміз. Әгер олар біздің бүгінкі күнді мошы халетке келіп қалғалығымызды көрген болса, олар бізге немі дәтті. Геп мана мошыныңда. Менің дықтымны біздің тілімізді кәң ішілтіліп келіватқан әммімізге тоныш бір сөз жәліп қылды. Кичик чығымды бұл сөз маңа бәк иғыр вә ғалеті аңыланатты. Шу чағды оны пәкәт тыллаш үшін ішілетішкі талланған сөзлерінің қатарыдың деп түшінеттім. Бірақ оның астыда чонқыр мәнаның бар икелігіні ойлап мұ қойматтым. Итмақчы болған сөз бәғарәз. Әгер бұл сөзге диққат ағдырсақ, ікі сөзінің ибарат икелігіні көрміз. Біріншісі «бе» парыс тілінен кірген сөзлерінің бірі болып, «йоқ», «әмәс» вә «сіз» деген қошымчының мәнасын ифадалайды. Мәселен, «бе» чаре, чарысы «йоқ», чарсыз адам, «бе» намаз, намаз өтмейдіған адам дегенге оқшаш. Ғарез сөзіні алсақ, әріп тілінен кірген сөз болып, «мәқсәт», «нишан» деген мәнаны білдірді. Әнді бұл сөзінің ішілетілішіге кәлсәк, көпліріміз бұның мәнасығы көңіл бөлмейміз. Бірақ немішкіду біздің өткен аты болырымыз бұл сөзіні ғақарет үшін ішілеткен. Бұл сөзінің толық мәнасыны инықлығанда, ғаятыда мәқсті йоқ. Өзіге бәлгілік нишан қоймыған адам деген мәна берілу. Әнді біз бір адамны тілісақ, яки ғақаретлісек, оныңдекі бар үлләтіні көрістіш, яки шу үлләтінің қанчылік яман екелігіні білдіріш үшін бәзі бір сөзлер арқылық өзіміздің ниетіні ізгар қылымыз. Мәлім ке, тілігучі адамда өзі баян қылыватқан үлләтлер болмасылығы шәрт. Чүнкі деген сөзінің тәсірі натықның қадіргі бағлықтыр. Яни, бір кішіге сөзіні өткізмекчі болған адам, өткізмекчі болған сөзіге өзі лайық болышы керек. Демек, біздің әждатларымыз өзігі пішық болған. Әр бірі хаятыда нишан бәлгілеген вә нишанға етішке әр дайым интілған. Олар әр қачан бір мәқсәтке игі болған. Бекар вақытын өткізіп, қымар ойнап, арақ шарап ішіп, тамашы қылып, көрген ерді мәс болып етіш, пұлны орынсыз хәшіліп, ісырап қылыш, оларының нәзірді нұхайты хата вә начар вә әхлі иман, мұсылман кішіге ұйғын болмайдыған ішлар болып есапланатты. Шының үшін бұл хаятқы келген, мәқстін білмейдіған вә хаятыды бәлгілік бір нишаны йоқ, сөрліп жүрген адамларыны көргенде, қаттық ачығы білен шу кішінің адеттіке адам сүпітіге лайық әмәсілігіні ізгар қылмақчы болып, оны бәғарәз деп тілатты.
Яни бу дунияга неме үчүн келгенлигин техи түшүнмөгөн ва Аллах Таала уни неме максат үчүн яратканлыгын билмейдиган. Бу дунияга келип, өзүгө жакшы амалдарын нишан кылмаган адам деген маананы билдирди. Бунундан артык яна кандай бир иллет, кандай бир камчылык болушу мүмкүн? Кечлери көргөн жерде жүрүп, арак ичип, тамак чекип, таң аткыч сөрүлүп, унундан кийин мастиктин ийгир уйкусуга чөкүп, халыгынынчы ухлаш. Ошого келгенден кийин яна шу мастиктин хумарын бесиш үчүн өзүгө окшош ичермелерин издеп, башны сакайтыш үчүн яна шу агрыктын себепчиси болгон аракны издеш менен бенд болуш. Мошунда кылып күчүп калган яки болмаса таң аткандын кеч киргиче кымар ва башка оюндарын ойноп өткөзүлгөн навир көргөн абройлук кишилерimiz мы бар? Шуларны көргөндө мошулардын hayatыды кылдыган башка иши жокму? Өзүнүн өмүрүндө көзлөгөн максаты ва белгилүк нишаны жокму? Деп ойлоп калысыз. Алахида тәкитлейдиган нерсе шуки белгилүк максаты жок яки башкача айтканда багараз адамлар мабады түзүлүп жөндөлүп намаз окушка башлаган мусулманларны көрсө, эвуну көрдүңмү? Түнүгүн биз менен арак ичип жүрөттү. Энди өзүчө моллу болуп калыпты деген гаплерди аңлайбыз. Шу бечара максаты жок, нишансыз, багараз инсанлар өзүнүн халыгы бакмай, hayatta өзүнүн максатын түшөнгөн мусулманларны айыплаш кетиришди. Мейли бунугу түшүнүшкө болот. Her insanın tenkit kılışka hukuki bar değil. Çüengili bolmaydıgan bir nerse, bazı bir nadan atı analar bar ki, özünün balaları öz küçü bilen okup yetişip, endi ali okuş oranlarına çüşüp, okuymen digen meksetlerini itsa, atı anları hiç oylanmastın, yakşı bilen yamanını ayıramastın, şu balısıga sen okup kim bolattın, palancının balısı okup kelgen, Әхвалы әне әву, деп райыны қайтырды. Оныңдан көре тижарет қыл, яки болмаса мал тұтқын, сән бәрбір еш кім бола алмайсан, деп оқимен, деп интіліп тұрған балының мәқсітіні жоқ қычқырды. Өзің hayatыңда еш қандақ мәқсетке етелмей, әндізе балы жақылырыңның көңіліні соғытып, армініні жоқ қычқырыш, бәк чоң зұлымлық әмес мұ? Әпсіз, мошының оқшаш иллетлеріні біздің халқымыздың ішіде көпліп ұшыратқылы болады. Шуларының әммісі, яғни, hayatımızda бір мәқсетнің жоқ екенлігіге дәлел болалайды. Хүрметлік тыңшығычы, әгер сіз халқымыздың тарихыны яқшы білсіңіз, өзіңіз ойланып вә селіштіріп көрін. Мұны суалға жауап беріп көріңі. Әпсіз, мошыныңғы оқшаш иллетлеріні біздің халқымыздың ішіде көпліп ұшыратқылы болады. Шуларының әммісі, hayatımızda бір мәқсетнің жоқ екенлігіге дәлел болалайды. Хүрметлік тыңшығычы, әгер сіз халқымыздың тарихыны яқшы білсіңіз, өзіңіз ойланып вә селіштіріп көріп, мұны суалға жауап беріп көріңі. Әгер әждатларымыз бүгінгі мәнасыз өтіп атқан ачық hayatımızды көрген болса, бізні немі деп тылар еді? Немі деп хақаретлер еді?